оңтүстік өлкесі қай кезде де талантты жастардан, білімді шәкірттерден кенде болған емес. Сол білікті де білімді жастарымыз талай мәрте үлкен жарыстарда топ жарып, ел мерейін үстем қылған сәттерін мақтанышпен айтамыз. Жас таланттарға қолдау көрсету облыс басшылығы тарапынан да жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Осы мақсатта оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев 2016-2017 жылғы оқу жылында халықаралық республикалық пән олимпиадаларының және өнер мен спорт жарыстарының жеңімпазы болған 50 оқушымен кездесті. Кездесу барысында аймақ басшысы жеңімпаздарды халықаралық республикалық жетістіктерімен құттықтап, бұл жеңістің олардың таудай талаптан, асқан төзімнен, ынтамен, ықыласынан туған жеміс екендігін атап өтті. Сондай-ақ балалардың бұл жеңісінде ата-аналар мен ұстаздардың қосқан үлесі мол екенін жеткізді. Облысымыздың оқушылары арасындағы ең жұлдыздар келіп отыр. Олар сіздерсіздер. Біздің мектептеріміздегі 600 мыңнан аса оқушылардың арасынан таңдап шыққан, озып шыққан сіздерсіздер. Енді осы қалыптарыңызбен қарай-қарай жүре беруіңіз қажет. Қазір өздеріңізді озат оқушы есебінде, үлгілі ұйымдастырушы есебінде, талантты өнерпаз есебінде көрсетіп отырсыздар. Ертең қараңыздар, әрқайсымыз бір-бір салада қайраткер болған кезде, ұйымдастырушы басшы болған кезде оңтүстік Қазақстан облысы мінекей осылай өрлейді. Қарасаңыздар, яғни осындай үлкен жауапкершілікті сіздер сезінулеріңіз қажет. 2016-2017 оқу жылында облыстың 4 оқушысы халықаралық олимпиадада, 26 оқушы республикалық олимпиадаларда, 10 оқушы ғылыми жобаларда және өнер мен спорттан 10 оқушы халықаралық жүлделі орындарға ие болған. Ал республикада жаратылыстану математика бағыты бойынша облыс командасы ең үздік олимпиадалық команда 2017 атағына ие болса, Шымкент қаласындағы номері 1-ші білім инновация лицейі ең үздік олимпиадалық мектеп номинациясын 2 жыл бойы жеңіп алып, облыс мерейін арттыруда. Кездесу соңында облыс әкімі өңірдің мерейін асырған талапты түлектерге, олардың ұстаздарына алғыс білдіріп, жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен алғыс хаттар табыс етті. Оңтүстік өлкесінде бұдан бөлек тағы да бір берекелі жиын өтті. Қасиетті Рамазан айының құрметіне орай Бәйдібек ауданы Ақбастау ауылында «Қош келдің Рамазан» атты мерекелік кеш ұйымдастырылды. Кештің басты қонақтары елімізге танымал өнер қырандары театры болды. Жиынды ауыл әкімі Нұрлыбек Мырза ашты. Елімізге келіп отырған, ауылымызға келіп отырған осы жерден жігіттер өтініш жасап отыр. Ләжбаса айтқан өтініштерін тыңдап, бір кісідей уламай-шуламай өзі бір жақсы нәрсе болайын деп отыр. Соны көрсек деген ойдамыз. Ал енді бұл кісілердің алдағы мына еңбектеріне табыс тілейміз, отбасыларына береке амандық тілейміз, өнерлері өрге баса берсін дейміз. Рахмет. Өнер қырандары ауылға келіп концерт қояды екен дегенді естіген жергілікті өңір халқы тайлы тұяғына дейін ауылдық мәдениет үйіне қарай ағылды. Бұрын соңды мұндай өнер майталмандарының кеші ауылда өтпегендіктен болар, халықтың қарасы қалың болды. Жергілікті жердің халық санына лайықталып салынған шағын мәдениет үйіне сыймай қалды. Әрине бұл өнер қырандары театрына деген халықтың құрметі мен ыстық ықыласы десек қателеспейміз. Я. Жоқ, сіз қала қарай келе беріңіз, я, қаладамыз. Аха. Жоқ, мен алда берген сіз ше? Сіз мұхит емессіз ба? Кешіріңіз, садаға қателесіп, қателесіп. Жақсы, кешіріңіз, я, қателесіп кетті. Жақсы, ораза қалып болсын сізге де. Қалып болсын, аха. Я, енді, я, оңтүстікке келіп жатсаңыз, үйді білесіз, келіп тұрыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Босқа, единицаңыз құртып. Отағасы, ол сізге звондаса, сіздің единицаңыз қалай кетеді? Жоқ, ол бірінші маған звондады. Екеуміз бір сағат сөйлестік, единицасы бітті. Одан кейін мен звондадым, тағы бір сағат сөйлесіп, мен единицам бітті, тағы единицам бітті. Сонда 3 сағат бойы бір-бірімізге
сен кімсің деп сұрауға ұялып тұрғанбыз ғой бір-біріміз. Бұл кештің өтуіне ұйытқы болғандар осы Ақбастау ауылынан түлеп ұшқан азаматтар екенін айтып өткен жөн. Елді имандылыққа шақыру үшін қаржыларын аямай, қасиетті Рамазан айының құрметіне елдің сүйікті театрын Шалғайдағы ауылына алдыру екінің бірінің қолынан келе бермесі анық. Өнер қырандары біздің елімізге де келіп жетті. Бұл іс-шара Байдібек ауданы Ақбастау елді мекенінде болып жатқандықтан, бұл біріншіден Ақбастау елді мекенінің осы жастарына, осы атсалысып, ұйытқы болып жатқан бауырларымызға Алла берекет берсін дейміз. Мен осы қазір іс-шараның барысында қанша ғибратты әңгімелер, ғибратқа тола көп жағдайлар болып жатқандықтан, сондықтан құрметті көрермендер, Алла барлықтарымызға осындай қуанышта бас қосуымызды нәсіп етсін. Біріншіден бұл Ақбастау елді мекенінің осында кең ауқымда өткізуі, іс-шара өткізуі, осы елдің тумалары өткізіп жатқандығына біз әрдайым осы жердің басшылықтарына және де осы елдің азаматтарына рахмет айтқымыз келіп жатыр. Сондықтан қош келдің Рамазан атты бұл іс-шараға бүгінде аудан көлеміндегі барлық адамдар келіп қатысып, бұл іс-шараны кеңінен талқылап, кеңінен мейрамдап қайтуда. Сондықтан құрметті көрермендер, Алла барлықтарымызға осындай іс-шараларды өткізуді нәсіп етсін. Баршаларымызға, отбасымызға берекет берсін. Мына өнер қырандарындағы жүрген бауырларымыздың барлықтарына Алла берекет берсін. Астары ақиқатқа толы пайдалы әзілдер, көркем мысалдар, өнегелі сюжеттер, ғибратты оқиғаларға құрылған қойылымдар халықты жай күлдіріп қана қоймай, көп нәрсені біліп кетуіне мүмкіндік жасады. Әсіресе ораза жайлы көп мағлұматтар айтылды. Нан ордасы 3 теңге, 5 теңгеге. Онда өзіңізге жұмсасаңыз, ауыз ашарға бір жақсы бір су алсаңыз да, нан алсаңыз, балаңызға болмаса тіпті бір керек мұқтаждарға сол 5 теңге беріңіз. Мен бүгінгі кеш үшін өнер қырандары театрына және біздің ауылымыздың имамдары мен жақсы адамдарына үлкен алғысымды білдіремін. Бүгінгі кеш біздің ауыл тұрғындарының барлығына ұнады деп ойлаймын. Осындай кештер жиі болып тұруын қалаймын. Және бүгінгі кеште біз өзімізге Рамазан айының қасиеттілігін, ата-анамызды қалай сыйлау керектігімізді жақсы түсіндік. Біз өнер қырандары театрына көп алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі кеш үшін барлығына рахмет. 3 сағатқа созылған мерекелік кешті ақбастаулық көрермендер тапжылмай тамашалады. Соңында қариялар батасын беріп, ризашылықтарын білдіріп жатты. Өнер қырандары десе, дегендей-ақ екен деп таңдай қағысып тарқасты. Бұл да болса, театр ұжымының ел үшін істеп жатқан еңбегінің халық тарапынан берілген лайықты бағасы десе болады. Халық өте лық тола, көңілімізден шықты. Бір сондай рухани демалыс кеші болып жатыр. Халық дән риза, батасын беріп жатыр. Қадір қасиетін сезініп, Алла Тағала жылдан жылға, Рамазаннан Рамазанға жеткізе берсін. Күнәміз кешірілген, Алланың сүйікті құлдарының қатарынан болуды Алла нәсіп етсін. Қасиетті Рамазан айының құрметіне орай Ақбастауда ұйымдастырылған Қош келдің Рамазан атты берекелі жиын осылай өз мәресіне жетті. Бастысы, елге пайдалы дүниелер сахналанды. Ел жұрт өзіне керегін алды деген сенімдеміз. Алайым берекелі күндеріміз, берекелі жиындарымыз көп болғай.